құрметті көрермендер, Мадияр Әшкеев пен Игорь Фанян кездесуі басталуға жақын. Ендеше ринг анонсерді тыңдайық. Бұл супер вэтлвейт салмағындағы 10 раундтық жекпе-жек. Dear ladies and gentlemen, making his way to blue corner of the ring, Игорь Фанян. Қайтадан бокс дәмі тартса керек. Мадияр Әшкеев! Сонымен Мадияр Әшкеев ортаға шақырды. Ассаламу алейкум, қазақ елі! Батырларымызға қош келдіңіз. Қазақ жігіттері қайдасыздар? Атасын жаттаған, сақтаған Тегі мұтты мен қазақтың баласы Жау қолынан жыртылмаған жағасы Ат үстінде ғұмыр кешкен бабасы Теуіп қалса темір үзіп кететін өтетін Қайсар туған мен қазақтың баласы Жаратқан алла панасы Бесігі байтақ даласы Алашым деп атанса Ешкімнен келмес шамасы Азаттыған қазақ туы Қорғаған қолғаған Танысаңдар мен қазақтың баласы Қошам әтеріңіз қайда алмады Батырларымызға қолдауларыңыз болсын Қазақтың жігіттері жасай берсі Баған дұшпанының жаласы Жыр термеден табылатын дауасы Жанын берер барын берер ел үшін, жер үшін Сертке мұқты мен қазақтың баласы Топқа түссе тақым ұсар анасы Тулап кезсе тас түгітер тағасы Ел сенімін, ер сенімі бақтаған сақпаған Отты жүрек мен қазақтың Жарыққан алла панасы, бесігі байтақ даласы Алашым деп атанса, ешкімнің келмес шамасы Азаттыған қазақ туы қорғаған толғаған Танысаңдар мен қазақтың баласы Қошеметтеріңіз Алматы, Мадиярға Алла панасы, бесігі байтақ даласы Алашым деп атанса, ешкімнің келмес шамасы Азаттығын қазақ туы қорғаған қолғаған Танысаңдар мен қазақтың баласы Жаратқан Алла панасы, бесігі байтақ даласы Алашым деп атанса, ешкімнің келмес шамасы Азаттығын қазақ туы қорғаған қолғаған
Tanısanlar men Kazaktın ballası. Tanısanlar men Kazaktın ballası. Бұл супер уэлтервейт салмағындағы 10 раундтық жекпе-жек ұлттық бокс федерациясы және Қазақстан кәсіпқой бокс федерациясымен рұқсатталған NBA әлем чемпионы белбеуі сарапқа салынады. Жекпе-жектің супервайзері Демьяненко Виктор Леонидович. Кездесудің төрешілері Поль Тузинде, Серікжан Ешмағамбетов, Марат Шалабаев, бас төреші Мақсат Асанов. Қымбатты ағайын қарсы алыңыздар, көк бұрыштағы былғары қолғап шебері сарбаздан ресми салмағы 69-8, рекорды 39 жекпе-жек, 16 жеңіс, 20 жеңіліс. Үш рет тең түскен қарсы алыңыздар украиналық Игорь Фанион. Ал енді баршаларыңызды назарларыңызда қызыл бұрыштағы боксшы ресми салмағы 69-8 12 жекпе-жек өткізіп 12-сінде алтын нокаутпен жеңіске жеткен WBC тұжырымының қарамағындағы Солтүстік Американдық бокс федерациясының титулының иегері жеңіліс көрмеген отандасымыз Мадияр Ашкеев. Құрметті көрермендер, бүгін қандай атақ сарапқа салынатынын естідіңіздер. NBA World, яғни ұлттық бокс қауымдастығының әлем чемпионы атағы супервайзер Виктор Демьяненко қазір таныстырды. Ал қазір Мақсат Асанов, яғни бүгінгі бас төрешісі, екі боксшыға соңғы ескертулерді яғни естеріне салды. Ал құрметті көрермендер, осының алдында Мадияр Ашкеевтің кешіріңіздер, қарсыласы Андрей Семенов болуға тиіс еді, бірақ ол жарақат алуына байланысты Игорь Фаньян шығатын болды. Фаньян аса тәжірибелі боксшы, өзінің жеке промоутерлік компаниясы бар боксшы, бұл украиналық. Ендеше бүгін өте жақсы кездесу болады деп сенеміз. Ну еще один бой за титул, пояс NBA, Национальной боксерской ассоциации, 10 раундов. Мадияр Ашкеев, казахстанец, и Игорь Фаньян, представитель Украины. Профессиональный рекорд Ашкеева 12 боев, столько же побед. У Фаньяна разброс. 16 побед, 20 поражений и 3 ничьи. Несмотря на то, что он на год моложе Фаньян Ашкеева, тем не менее, посмотрите, какой богатый опыт на профи-ринге. Но, правда, особо успешным его тоже не назовешь. Мадияр пытается сейчас нащупать удобную ударную дистанцию. Гоняет, в общем-то, украинца по рингу, но пока вот двоечкой отработал, в корпус попал. Фаньян джебом пытается сдерживать продвижение вперед Ашкеева. Пока довольно равные. Бой. Сложно кому-то отдать предпочтение. И оба, по-моему, еще осторожничают, проводят разведку, прощупывают слабые места оппонента. В первую очередь в защите. С дистанции вновь атакует Мадияр Ашкеев.
Ответ Фанияна. Перчатки разрезали воздух. Хорошо бы сейчас было встретить. Ну вот левый боковой прошел у Мадияра. И сразу болельщики отреагировали. Ну здесь вскользь он попал. Но тем не менее захватил инициативу и сейчас доминирует в ринге казахстанский файтер. Хорошо, хорошо встречает Мадияр соперника, который тоже довольно агрессивно старается действовать. И вот завершен первый раунд. Сейчас посмотрим повторы. Думается, что преимущество было у казахстанского боксера. Жінада Мадиярдың басымдық танытқаны күмәнсіз. Жінада кездесуді бірінші раундта аяқтайтын мүмкіндігі болмады деп айта алмаймыз. Бапкерлерінде қандай ақыл кеңес бергенін естідік. Күтіп алда соққы жұмса дегенге сай келетін кеңес беріп жатыр. Бұл жерде бүйірден қатты соққы тиді қарсыласына. Осы жерде шабуыл түзете ме деген жерде аяғы сәл шалынып кетті. Осы жерде қараңыздаршы, сәл бір орында тыпырлап қалды Мадияр. Егер шынында да бәрі дұрыс болғанда есеңгіретін соққы жұмса өте мүмкін еді. Екінші раунд сонымен басталды. Мадияр соңғы кездесуін 23 мамырда өткізді. Туксон қаласында, ақшының Туксон қаласындағы Дел Сол деп аталатын казинода Сесиль Маккалланы жеңіп, Солтүстік Американың бокс федерациясының осы салмақтағы, яғни бірінші орта салмақтағы чемпион атағын иеленді. Бүгін NBA дәрежесі бойынша чемпиондық атаққа таласып отыр. Өстіп-өстіп Мадияр жақсы қадам жасай беруге тиіс алда. Қазір де бір еркіндік алып Мадияр нақты басымдыққа ие болып келе жатқандай еді, бірақ қысында да қайтадан аралықты сақтауға көп уақыт жұмсап алғандай көрініп отыр. Ал қазір байқауымызша Мадиярдың секундантары жанкүйерлерді қаттырақ қолдауға шақырып отыр. Иә, жанкүйерлер оның сөзін іліп ала жөнелді. Міне байқағандарыңыздай. Фанян өте тәжірибелі боксшы екені күмәнсіз, құрметті көрермендер. Бұл азаматта бокстан кеттім дегенмен биылдың өзінде екі кездесу өткізіп үлгерді. 29 қаңтарда Евгений Ромашкевичтен жеңілді. Украиналық, одан кейін Кобленск қаласында Слава Спомерден жеңілді. Жалпы бір қызық деталь айта кетейік. Жаңа біздің бүгінгі бокс кешінде төртінші кездесуде Арман Рысбектен нокаут алған Денис Чечетаны нокаутпен ұтқан екен. Осы соңғы жеңіс. Ал қазір міне Мадияр тамаша тексертіп өтті қарсыласын, бірақ бұрыштан құтылып кетті қазір Чечета, бірақ екінші бұрышқа барып тығылды. Бұл жерде Мадияр енді сол басымдықты ары қарай дамыта беруге тиіс. Тағы да тамаша серия кетті міне. Фанянның жалтыратын жер қалмай, тығылатын бұрышы қалмай бар жатқаны күмәнсіз. Иә, Мадияр шынында да сериялық соққыны жеделдетіп жатқан секілді. Жеделдете алмай жатқан секілді керісінше, яғни қарсыласы бұрышқа тақалған сәтте ары қарай басымдығын арттыра түсудің орнына қайтадан рингтің ортасына орал болып жатыр. Бұл да бір тактикалық әрекет шығар. Қазіргі сәтте міне Фанян бұрыштан құтылып үлгерді, бірақ дегенмен Мадиярдың қарқыны әлде басыла қоятын емес. Өте жақсы келе жатыр қазір. Соққын соңына дейін жұмсаған жоқ Мадияр. Өзі соққы күтіп алды және қарсыласына сол жақпен тамаша қаптал соққысын жұмсады және екінші раундта осымен тәмам болды.
Бұл раундта біздің боксшының күмәнсіз басымдығымен өтті. Фаниян қалайда тәжірибесінің арқасында 2-3 рет бұрыштан жақсы тұлып кетті. Және байқауымызша осы Фаниянға бірінші, осы бүгінгі біздің бірінші кездесуде, бокс кездесуінде Сапарбай Айдаровтан жеңілген отандасы Владислав Танцюра да көмектесіп жатыр екен. Міне, екінші раундтың ең қызық сәттерін назарыңызға ұсынайық. Бұл жалпы 10 раундқа жоспарланған кездесу. Мадияр сол қолымен айналдыра соққыны осы жерде тең жертіп жіберіп еді. Айналдыра соққы қарсыласын, бірақ тез еш жиіп үлгерді. Фаниян соққын соңына дейін жасады. Көрдіңіздер ме, апперкоттың ыңғайы келіп еді. Мадияр бұл жерде сәл аялдап қалғандай көрініп отыр. Енді үшінші раундта қалай болар екен? Үшінші раундта қалай болар екен? Мадияр аяғы таятын таймайтын толық тексеріп алды. Осылайша енді үшінші раундқа білек сыбанып бел шешіп кірісетін сәт. Ақырындап қарсыластың қорғанысынан осал тұсы іздеп жатыр қазір. Мадияр міне тағы да тінтіп 2-3 соққыны қатар жіберді. Енді іштен ұрып көрді ақырындап. Құлақ шекеден кетті қазір сол қолмен. Айналдыра соққы. Екеуі де негізінен хукқа иек артып отыр. Яғни қысқа қаптал соққыларға көбірек иек артып отыр. Құлашта бұратын соққылар әзірше болмай тұр. Тамаша серия кетті қазір. Қарсылас дайын болмай шықты бұған. Фаниян көрдіңіздер ме, жақсы жалтарып үлгеріп жатыр. Басын көтер дейді оған бас төреші. Енді Мадияр бір соққы өтті қазір, бірақ аса естен тандыратында есеңгіретінде қатты соққы емес. Жалпы Мадияр былайша айтқанда боксты өзіне сүйреген жігіт, құрметті көрермендер. Осы ақышқа өзі барып өзі айтады, сұхбатында айтады, Қырғызстаннан билет алу арзандау болды да, сосын ақышқа барып түскеннен кейін сол жерде билік сатып алып бокс залдарына барып спаррингке сұрандым, сөйтіп өзімді дәлелдедім дейді. Бұл үлкен жігер екені күмәнсіз Мадиярдың. Шынында да былайша айтқанда өзін боксқа арнаған жігіт екені күмәнсіз. Өстіп ақырында бақырында рейтингте қазір тәуір жылжып келе жатыр. Осы шілде айының 30-ында 31 жасқа толады. Кәсіпқой боксшы үшін аса қауіпті жас емес, яғни әлде талай биіктерді бағындыруға болатын жас. Жалпы Геннадий Головкиннің бокс әлемінде Қазақстан есімін танытуы қазақ боксшыларына да тәуір жол ашқаны күмәнсіз. Жалпы қазір жақсы танылып қалды қазақ боксшылары. Ал Фанианға келетін болсақ, қазір көп қорғаныс үстінде көбінше. Қазір ашылған сәтте Мадиярдың соққысы дарымай қалды, әйтпесе бір тегеуірдің соққы бара жатыр еді. 2011 жылы осы Фаниян Спарта бокс жауынгерлік клубын ашыпты. Ал 2015 жылы Спарта боксинг промоушнс промоутерлік компаниясын құрған. Қазір сол жерде бапкер және құрылтайшы болып есептеледі Фаниян. Демек өзінің бокстағы білген енді таза осы промоутерлік жолға да арнайтын секілді. Үшінші раунд тәмамдалатын тұс, құрметті көрермендер. Және Мадиярдың қарқыны үдей түсті, бірақ уақыт тағы да жетпей қалуы мүмкін. Дәл солай, үшінші раунд осымен тәмам, құрметті көрермендер. Үшінші раунд тәмам. Бір сыдырғы өткізді, бұл раундта да Мадиярдың басымдығы күмән тудырған жоқ. Результат приносит. И не надо отходить от них после джеба, пожалуйста, не отходи от него. И если ты уже туда пришел, почему ты стоишь? Почему ты стоишь перед ним в принципе? Если ты туда зашел на ударную дистанцию... Хасына неге тұрсын дейді? Надо сразу работать. Кір ішке қарай, соққы қарай, кір деп тамаша кеңес беріп жатыр бапкері. Шынды да соңғы қатарынан соққы жұмсайды сәттерде міне қарсыласын бір соққымен тәуір састырды ма, ары қарай шабуылдыра үдету керек еді. Сәл аялдап қалып жатыр әшкейіп шынында да. Қазір 4-ші раунд басталады. Бұл жерде жалпы 10 раундқа жоспарланған кездесу екенін естеріңізге саламыз. Поставил канаты, смену угла сделал, там еще раз поработал.
Я бапкерге көбірек аңғарылатыны күмәнсіз. Өз шәкіртінің қандай қателік жүріп жатқаны. Сондықтан енші жинақы болуға тиіс. Ну, вы слышали реплики тренеров, секундирующих в этом бою боксером. И нас ждет четвертый раунд из 10 запланированных. Напомню, первый средний вес Мадияр Ашкеев, казахстанец. Его соперник Игорь Фаниян из Украины. Мадияр стремится активнее действовать. Фаниян непростой соперник. Видно, он уверенно работает. Вот сейчас встречно опасно атаковал. Сдается мне, что в этом бою мы увидим все 10 раундов. Это здорово. Сейчас атаковал серию Мадияр Ашкеев. Болельщики сразу бурно отреагировали. В Казахстане настоящие ценители бокса. Можно вспомнить. Здесь же на рингах дворца спорта имени Булана Шалака. Феерическое выступление нашей сборной на чемпионате мира. Олимпийские золотые медали неизменно наши ребята привозят. Включился сейчас Мадияр. Активнее старается продавить соперника и пропускает Фаниян. Удар за ударом. Безусловно, этот раунд за казахстанцев. Просто в восторге. Болельщики, не останавливается. Мадияр молодец. Он почувствовал, что соперник немного поплыл. Но спешить тоже не стоит. Видите, огрызается левым боковым Фаниян. В личных курсах сейчас атаковали оппоненты. За низкоопущенную голову замечание от рефери в ринге получил украинский боксер. В клинч вошли. Мадияр пониже на 5 сантиметров ростом, поэтому резонно, что он разрывает дистанцию и стремится со средней и в ближнем бою активнее работать. Тут все с точки зрения тактики логично. Құрметті көрермендер, Мадиярдың осы раундта қарсыласты таза тұқыртатын мүмкіндігі болған еді, бірақ Фаниянды да құдайшылығын айту керек. Соққыны өте жақсы көретін боксшы екендігін аңғартып отыр бізге. Тамаша мүмкіндіктер болды. Осы бір ауыр соққыдан кейін тіпті Фаниян өзде шабылға көшіп көрді. Көріңіздер, мен соққыны өте жақсы көтереді екен. Әтіпті бұршыға тақауып соққан кездерді болды. Міне, қатарынан 3-4 соққы. Бұлайша айтқанда тазылап алып. Қарсыласының қорғанысы жасауға мүмкіндігін қалдырмай тұрып соққы жасаған мен, бәрібір Фаниян еңсесін көтеріп үлгерді. Енді 4-ші раундта көрейік. Сол
дәстүр бойынша жалғаса ма? Қазір қашып ұрсалып жүр Фаньян, одан басқа жолда жоқ, қараңыздар. Дегенмен сол қолымен ақырында қуық жіберуге, қуық жұмсауға тырысып жатыр. Тұрып қалмау керек деген бапкердің кеңесі бекер емес секілді Мадиярға. Соққы жұмсағаннан кейін тұрып қалмау керек, әрине әр соққымен бойда күштімде кететінін жақсы білеміз, бірақ дегенмен кәсіпқой бокстың заңы осылай. Бір сәт тұқырып, бір сәт қарап қолға болмайды. Е, тамаша соққы қазір апперкот кетті, енді міне хук оң жақ, оң хук әдемі тиді сол жақ. Қысым жасай бер дейді қазір Мадиярдың секундантары. Ал Фаньян қалай дегенде де тәжірибелі боксшы, қараңыздар, қатты шаршады Фаньян. Осынша соққыны қабылдау оңай емес қой. Сонда да арасында бір атылып қояды, бірақ оның өзі Мадиярға дарыған жоқ. Ал Мадиярдың осы соққысы әдемі кетіп еді. Мадияр неге тоқтап қалады, осыны түсінбей отырмыз. Екі соққы жасайды да тоқтап қалады. Міне осылай сериялы соққылар керек. Бірінен кейін бірін төпілетіп жіберуі мүмкін болса. Клинч, клинч бұл жерде. Бүйірден қазір жақсы соққы кетті. Бүйірден жақсы соққы кетті. Тағы да міне сол жақтан керемет кросс жасады қазір. Бірақ қарсыласының бірінші қолына тиіп барып жағына тиді, егер тура тигенде Фаньянға оңай болмас еді. Қазір Мадиярдың тура ішіне соққы дәл барды, бірақ баяулау болды, сондықтан Мадияр ауырсына қойған жоқ. Дегенмен екі жігіт 5 раундта өте жақсы өнер көрсетіп жатқандығын айтуымыз керек. Жалпы бірінші орта салмақ өте мәртебелі болып саналады, құрметті көрермендер. Қазір соңғы сәтте Мадияр бір соққы жеп қалды, бірақ аса ауыр емес. Қазір WBC нұсқасы бойынша Тони Харрисон әлем чемпионы, ал Жермал Чарло біздің Геннадий Головкинге қарсылас болуға тиіс. Жермал Чарло бұл WBC нұсқасы бойынша бірінші орында тұр, ал WBA нұсқасы бойынша Джулиан Уильямс чемпион атағына ие. Ол IBF нұсқасы бойынша да чемпион атағына ие. Ал WBO нұсқасы бойынша мексикалық жас талант Хайме Мундия чемпион атағына ие. Жалпы бұл алғашқы 15 боксшы санатына біздің боксшылардың ешқайсысы кірмейді. Ал қазір Қанат Ислам күйтіңдеп отырғанын көріп отырсыздар. Иә, осылай дайындықтың бір ерекше түрі десек болады. Жалпы Қанаттың ұлттық музыкамызды ерекше сүйетінін сіздермен біздер жақсы білеміз, тіпті естіп те жүрміз. Амалбек ағамыздың айтқаны бар еді, Америкада жүрген кезде Қанат маған да осындай патриоттық әндерді жиі жолдап тұратын. Аға, қандай мықты әндер, осыны тыңдап көріңізші деп WhatsApp-пен жіберіп отырады деген болатын. Міне соның бір куәсіне бүгін көзбе көз көріп отырған секілдіміз сондай сәтке. Ал енді возвращаемся на ринг Дворца спорта имени Булана Шалака. Напомню, что в первом среднем весе за пояс NBA бьются Мадияр Ашкеев, казахстанец, и Игорь Фаньян из Украины. Пятый раунд безоговорочно остался за казахстанцем. Нащупал наконец-то слабые места в обороне соперника и немало точных ударов нанес. И продолжает атаковать. Хороший джеб в разрез прошел у Ашкеева. Фаньян немножко потерялся.
он не может вот этому агрессивному стилю казахстанского файтера противопоставить что-то свое. И прочно завладел уже инициативой Мадияр Ашкеев. Напомню, у него отличный рекорд. 12 боев во всех одержаны победы. Но Фаниян, несмотря на то, что на год моложе, но давно уже в профи выступает. И у него 16 побед, 20 поражений и 3 ничьи. Впечатляющая статистика. Это 40-й бой получается у Фанияна в карьере профессионала. Здорово, здорово, Мадияр. Опережает быстрые руки. Опережает раз за разом соперника. И в тактическом тупике сейчас Игорь Фаниян. По-моему, он просто не знает, а что же ему делать. Пытается встречать, конечно же. Но очень здорово уклонами ушел от атаки соперника. Ну и мы видели, уже останавливали кровь боксеру из Украины. И сейчас рана кровоточит. Ну, впрочем, рассечение мы видим и у Мадияра Ашкеева. Жесткий бой, жесткий. Настоящий профессиональный, но на кону пояс. Да, по-моему, обоим нужен медицинский тайм-аут. Совершенно верно. Фанияна из носа течет кровь, а Ашкеев, к сожалению, получил рассечение правой брови. Но сейчас медики колдуют над ним. Мы прямо у этого угла ринга находимся. Ну, и вы видите крупным планом. Надеемся, что остановят кровь. Понятно, что такие рассечения требуют уже наложения швов. В профессиональном боксе перчатки намного жестче, нежели в любительском. И это сказывается на силе ударов. Фаниану тоже досталось. И в какой-то момент в предыдущем раунде показалось, что он немного поплыл. Но не сумел Мадияр додавить соперника. Крепко стоит на ногах представитель Украины. Возвращается Мадияр на ринг и сразу же бросается в атаку. Под бурные аплодисменты и возгласы болельщиков. Фаниян, по-моему, не ожидал такого развития событий. Но вот уже и украинец контратакует. Тут прозвучал гонг об окончании раунда. Он очень активно прошел. Мадиярдың жарақат алып қалғаны болмаса, бұл раунд өте жақсы өтті. Бірақ қабағынан әлі қан тоқтамай жатыр. Міне, қазір украиналық боксшының да танауынан қан тоқтап тұрғанын көріп отырсыздар. Ал қазір міне бізге Қанат Исламның бүгінгі қарсыласы Хулио де Хесусты режиссеріміз ұсынып отыр. Иә, тәжірибелі боксшы біздің кезеңін күтіп отыр. Көңіл күйі көтеріңкі екендігінде байқау қиын емес. Доминикан Республикасының өкілі бұл жігіт. Иә, көрейік өзінің сәті келгенде бұл жігіттің өнеріне куә боламыз. Қазір бізге Мадияр Ашкеевтің қабағының жарылғаны көбірек алаңдатып тұрғаны рас. Міне, дәрігерлер, секундантар оның қабағын қалпына келтіруге тырысып бағуда. Және бүгінгі кездесудің төрешісі Мақсат Асанов та жағдайды толық бақылап отыр. Яғни, егер жалғастыра алмайтындай жағдай болса, белгі беруге дайын. Міне, осы бір сәтте жарақат алған екен, бірақ дегенмен әлі қан тоқтап тұрған жоқ. Сонымен 7 раунд басталды, құрметті көрермендер.
енді Мадияр жанкүйерлердің ықыласымен алға ұмтылуға тиіс. Паньян да күшін үлгерді, қалай дегенде де өте мықты тәжірибелі боксшы, қалай дегенде де екеуі де қазір қорғанысқа көбірек көңіл бөліп тұр. Мадияр, байқаңыздар ма, қабағын қолымен басып тұрған секілді көрініп тұр. Яғни қарсыласының дәл сол тұсты қайта көздемеуін қадағалайтыны күмәнсіз. Мадияр еңкейген сайын дәл сол тұсқа соққысын тұра тұрысып жатыр Паньянда. Теріс бұрылуға болмайды. Асан бірден ескерту жасады. Тағы да дәрігер көмек керек секілді. Өкінішке қарай Мадиярдың қабағы қалпына келмей жатыр. Соққан саулап жатыр. Оңай емес, оңай емес. Қазір секундант келіп әлдене ескертіп кетті бас төрешіге. Бірақ Мадияр қунақ, байқасаңыздар қимылы өте ширақ. Денесі түгел қан болды Мадиярдың. Оңай емес, оңай емес. Жанкүйердің қолдауымен Мадияр алға ұмтылып жатыр. Жақсы соққы, жақсы соққы жақтан және іштен жақсы соққы жіберді. Енді ары қарай шабуылды өрістете түсу керек. Сансырап тастаған секілді көрді. Ай, Мадиярдың көзін қараңыздар. Ешең көрмейде тұрған сияқты оның көзімен. Ал мұндай көрдіңіздер ме, бұлай бас түйістірген сәтте қайтадан Мадиярдың қаны Паньянның түгел бет аузына да жағылып кетті. Бірақ оған екі қарап жатқан екі батыр жоқ. Аз барын салып жатыр. Мадиярдың оң көзі істеген жоқ, қазірше істеген жоқ, бірақ дегенмен көзіне қан салып көрсетпей жатқаны күмәнсіз. Шегінер жер жоқ бәрібір. Паньян осынша Паньянның қолы шешіліп кетті қазір. Төреші ескертуге тиіс, тоқтатуға тиіс. Ет дұрыс, дұрыс тоқтатқан дұрыс. Өйткені бұл да екеуінде де қазір біреуіне секундантың көмегі керек, біріне дәрігердің көмегі керек. Ал қазір бұл сәтте Паньян тыныстап алатыны күмәнсіз. Паньян тыныстап алады. Жаңағы бір сәтте Мадиярдың жақсы соққылары өтіп жатқаны қайда, енді қалай болар екен. Мадияр бірден шабуылға көшті. Сәл қарсыласына мүмкіндік берсе, әлсіз түсті көздейтін жақсы біледі Мадияр. Сондықтан да жақсы соққа сол қолымен әдемі кросс жасады. Бірақ қолымен орап алды қазір сәтте. Клинчке бара бастады украиналық боксшы. Амал жоқ, клинчке барады. Бұл 7-ші раунд екенін естеріңізге саламыз құрметті көрермендер. Енді украин боксшысы не болғанын түсінбей сансырап қалған секілді. Гонгтың солған біраз уақыт түсінбей тұрды. Соған қарағанда бұл енді жекпе-жек өте қызу өтіп жатқанын аңғартады. Бұл 8-ші раунд құрметті көрермендер. 8-ші раунд басталады. Қазір қан тамған жерлерді сүртіп алуға тиіс. Оңай емес, оңай емес. Қазір Мадиярдың секундантары бас төреші Мақсат Асановқа да әлдене айтып отыр. Ал қазір міне біздің көз алдымызда бас төреші дәрігерді Мадиярдың қасына баруға шақырып жатыр. Оңай емес, оңай емес дегенмен Мадиярға бұл кездесу соншалықты ауыр болады деп ешкім күтпеген шығар. Қалай дегенде Мадиярдың басымдығы ешқандай күмән тудырмайды, бірақ осындай бір күтпеген жерден келігетін кедергілер бар. Дегенмен бұл енді қазіргі дәуірдің гладиаторлары болғандықтан мұндай нәрсеге назар аудармас деп сенеміз. Абылай Хан Құсайынов пен
Батыр Жүкембаев. Қазір ғана рингтен түскен Абылай. Абылай хан Мадьярға жанкер болып отырғаны күмәнсіз. Екеуі де Канаданың Монреаль қаласында жаттығады. Ал қазір Мадьяр Әшкеев, құрмет көрермендер, айтып өтейік, Калифорнияның Окснард қаласында негізінен тұрақтаған жері. Елмұрат Қайыпжан да отыр. Қуат Хамид шығыпсыздарына. Уважаемые дамы и господа, по международным правилам я как супервайзер хочу вам объяснить по положению международных соревнований. Если прошло 4 раунда в титульном бое, и они закончились 4 раунда, и получил боксер травму, несовместимую с продолжением боя, то по очкам сейчас предыдущим раундом выносится решение. Естідіңіздер ғой, құрметті көрермендер, қазір жарақатталғаннан кейін 4 раундта өтсе, супервайзер матчты жекпе-жек тоқтатуға құқығы бар. Және ең бастысы, құрметті көрермендер, кім ұпай санымен алда келген соған жеңіс беріледі. Күтейік. Да, объяснил супервайзер этого вечера и вице-президент Федерации профессионального бокса Республики Казахстан Виктор Демьяненко, что по 4 даже раундам, ну а здесь 7 у нас завершились. И Фаниян, по-моему, все понимает. Его задача была попадать вот в эту правую надбровную дугу. На самом деле бы лицо Мадьяра Ашкеева заливало кровь, и было тревожно за состояние нашего боксера. Фаниану тоже досталось, мы видели кровотечение из носа, которое ему останавливали. Да, бой получился весьма и весьма напряженным. Напомню, на кону титул пояс Национальной боксерской ассоциации NBA. И это первый средний вес. Игорь Фаниян достойно выглядел. Но вновь нас переносят от трибуны, где настраивается, готовится к титульному бою сегодняшнего вечера Канат Ислам. Ну, уже очень опытный боксер. Но с другой стороны, почти 2 года он не выходил на ринг. В ринге у нас презентация поясов. Их 2, кстати. Все 3 судей отдали победу Мадьяру Ашкееву. 2 со счетом 70-63 и 1-70-64. Я думаю, все согласны, что активно провел этот бой Мадьяр. И если бы не вот это досадное рассечение, мы бы еще наслаждались его манерой ведения боя. Сонымен Мадьяр Ашкеев NBA Boxing Wendy World атағына қол жеткізді. Я күмән жоқ. Бұл жерде дәл осы шешім, құрмет көрермендер, кәсіпқой бокста TD деген белгімен беріледі. Яғни technical decision, яғни техникалық шешім делінеді. Бұл жерде жарақат алған боксшы дәл сол сәтте төрешілердің есебі бойынша алда келе жатса, оның жеңісі күмән тудырмайды. Ендеше бүгін Мадьяр TD